Биыл елімізде жастарға басымдылық беріледі. Елбасы халыққа арнаған жолдауында 2019 жылды жастар жылы деп жариялаған болады. Осыған орай Қазақстанның барлық өңірінде мемлекеттік деңгейдегі шаралар өткізу жоспарланып отыр. Ал жалпы өңірлерде жастар саясатының жүзеге асуы қай деңгейде? Мұны тілшіміз Нұрбек Байбосынның бейнематериалынан білсек. Биыл жастарға артылған сенім мен мүмкіндік ұшан теңіз. Мұндағы жауапкершілік алға қойған мақсатқа қол жеткізу үшін олар барлығына да дайын болу керек. Ол үшін тың жобалар, креативті идеялар, қызықты шаралар бастама ретінде жастардан шығу керек дейді Қоғамдық даму министрлігіне қарасты жастар және отбасы істер комитет төрағасының міндетін атқарушы Асхат Оралов. Осы 2019 жылдың жастар жылын сапалы абыроймен атқару мақсатында жол картасының жобасы әзірленді. Бұл дегеніміз әр санаттағы Қазақстанның әр санаттағы жастардың қолдау мақсатымен жасылған жоба, және де қазіргі күні жастардың саны бізге 4 миллионға жуық, соның ішінде ауыл жастарына, қала жастарына қолдау көрсету мақсатында біраз жобалар іске асады деген ойымыз бар. Орал қаласының тұрғыны Асан Саматов 8 жылдан бері балалармен және жастармен жұмыс істеп келеді. Оның би студиясына 6 мен 16 жас аралығындағы 100-ге жуық жастар келген. Беймамана, Асан оларға тек билеуді ғана үйретпейді, адамгершілік қасиеттерді, мақсатқа жету жолындағы биік белестерді бағындыру жайын үнемі назарда ұстап айтып отырады, жеткіншектердің санасына сіңіртеді. Би өнеріне қызығушылар ұстазында ұйып тыңдайды. Асанның өзі 16 жасынан бимен әуестенген, жетістігі де аз емес. Еуропа мен Азия елдеріне өнерін танытқан азамат бірнеше рет жеңіс тұғырынан көрініпті. Постоянно проводятся бесплатные мастер-классы. Біз ылғи да тегін шеберлік сыныбын өткізіп тұрамыз. Өткен жылы қала көлемінде 10 жобаны қолға алып, бірнеше кездесулер жасадық би өнері тұрасында. Оған Мәскеуден, Қазан мен Самарадан мамандар шақырдық. Қызығушылар бар. Соларға дұрыс бағыт берсек, бар мақсатымыз сол. Ал Павлодар жастары өткен жылдың қорытындысы бойынша 50 авторлық жобаны ұсынған. Жас өнертапқыштар ойлап тапқан жаңалықтың көпшілігі IT технологияларды қамтиды. Арасында білім беру, денсаулық саласы, энергия сақтау мен ауыл шаруашылығына қатысты тың идеялары бар. Маркетинг және сауда, туризм мен инклюзивті оқытуға да мән берілген. Жыл сайын жылдың стартап идеясы жобасына үздік 10 жоба іріктеледі. Бұл байқаудың мақсаты жастардың бастамаларын іске асыру үшін қаржылай қолдау көрсету. Байқауға ұсынылған әрбір жобаның өзіндік ерекшелігі әлеуметтік маңызы да бар. Мысалы, Рамазан Мұхтаров 3D принтерді қалай жасауға болатынын көрсеткен. Ол жетілдірген конструкцияны қолмен құрастырып шығуға да болады. Через этот конструктор можно собрать по готовым шаблонам. 3D принтер арқылы дайын шаблондар жасап шығаруға болады. Өткені әр адам 3D принтерді белгілі бір мақсатта пайдалану үшін алады. Менің конструкторымды басып шығару, жиынтықтау, тіпті әрбір бұранданы өз ыңғайына қарай өзгертіп алуға болады. Жастар жылының құрметіне орай, Балдәурен Шымкент республикалық оқу-сауықтыру орталығы жастар педагогикалық тобының ұйымдастыруымен ел ертең жастар атты флешмоб өткізді. Шаһардағы Арбат демалыс кешеніне жиналғандар жұртшылықпен бірге ән салып би биледі. Нұрбек Байбосын, хабар 24.